Саламатсыз дарма. Бүгін 6-шы дәріс тақырыбы ас құрыту физиологиясы, ас құрытудың маңызы, түрлері, ас құрыту мүшелерінің қызметі, ауыз қуысы, мен қарындағы ас құрыту, мал қарнындағы ас құрыту ерекшеліктері, жылқы, шошқа, күйісті мал қарындағы ас құрыту. Дәрістің мақсаты – ауыз қуысы мен қарындағы ас қорыту, мал қарындағы ас қорыту ерекшеліктерін, жылқы, шошқа, күйісті мал қарындағы ас қорыту жүйесінің жұмысын қарастырамыз. Дәріс жоспары бойынша бірінші сұрақ – ас қорыту физиологиясы, ас қорытудың маңызы мен түрлері, ас қорыту мүшелерінің қызметі. Екінші сұрақ – мал қарындағы ас қорыту ерекшеліктері, жылқы, шошқа, күйісті мал қарындағы ас қорыту ерекшеліктеріне тоқталып өтеміз. Организмнің өсуіне және дамуына әртүрлі физиологиялық үдерістердің бір қалыпты жүруіне, яғни ол не десек, ойлау, қозғалу, ішкі органдардың жұмысы, құрылыс материалы, яғни энергия қажет. Ас қорыту күрделі физиологиялық үдеріс. Ас қорыту жолына түскеннен кейін механикалық және химиялық өңдеуден өтіп, қанға және лимфа сұйықтарына сіңіп отырады. Механикалық өңдеуде ауыз қуысына түскен ас тістің көмегімен майдаланып, үгітіліп, тіл үстіне орналасқан әртүрлі дәм сезу рецепторлар арқылы астың дәмін сезе отырып, оны араластырып, өте майда ботқаға дейін өңделіп жеткізіледі. Химиялық өңдеу ас қорыту бездері бөліп шығаратын сөлдердің әсерінен дымқылданып, асты оңай жұтуға көп көмегін тигізеді. Ауыз қуысында үш жұп сөл бездері бар. Бездерінің түтігі орналасқан. Бұл сөлдің құрамында ферменттер бар. Осы ферменттердің әсерінен крахмалдар ыдырап қанға сіңіріледі. Бездерден ас қорыту сөлдерінің бөліну жолы екі түрлі физиологиялық үдерістерімен реттеліп отырады. Біріншісі нерв жүйесі арқылы реттелсе, екіншісі гуморальдық жолмен реттеледі. Ауыз қуысында тілдің үстінде және қарынның қабырғасында орналасқан рецепторлар бар екенін білеміз. Рецептор деген латынның қабылдаушы, алушы деген сөзінен шыққан. Ауыз қуысына қарынға қоректік зат келіп түскен уақытта қабылдағыш нервтің сезімтал рецепторларды тітіркендіреді екен. Енді басшағында кішкене жалпылама айттық, жалпы процесті. Енді жеке тоқталамыз. Ас қорыту деп сыртқы ортадан организм қабылдаған қоректік заттардың күрделі қосылыстарының денеге жеңіл сіңетін қарапайым құрамаларына ыдырауын қамтамасыз ететін процестердің жиынтығын айтады. Ас қорыту ағзаларының негізгі қызметі қабылданған азық құрамындағы қоректік заттарды организмге жеңіл сіңетін қарапайым қосылыстарға айналдырып, оларды ішектің қабырғасы арқылы қанға өткізу. Мысалы, азық құрамындағы белоктар амин қышқылдарына, майлар, глицерин мен май қышқылдарына, ал көмірсулар жүзім қанты не басқа моносахаридтерге айналғанда ғана денеге қан арқылы тарап сіңе алады. Малдың ас қорыту жүйесі ауыз қуысынан басталып, тік ішекпен бітеді де, ұзына бойына бірнеше рет кеңейіп тарылып отырады. Мына суретте сіздер жылқы малының ас қорыту жолының орналасу реті көрсетілген. Яғни, бірінші ауыз қуысынан бастаймыз. Мұнда мынау күрек тістері, жақ тістері, ары қарай азу тісі орналасқан. Мына жер өңеші, одан кейін бауыры, одан кейін жұмыр қарын, тоғы шек, мұнда аш шек орналасқан. Ұлта бар. Мынау көк бауыры, мынау қартасы, және мынау құрт қарын. Мында тік ішек және ең соңғы нәзі шығатын жері көтендік дейміз. Жылқыда басқа малынан ерекшелігі ода өт болмайды. Өт жолы жоқ, көріп тұрсыздар, мені бауырда ғана көрсетілген. Өт жолы жоқ, сондықтан да мына қарынның ішінде жаңағы мына құрт қарында асты қорытатын, түскен азықты қорытатын жаңағы құрттар болады.
Яғни осы түскен азықтарын, малдың жеген азықтарын осы құрттар қорытып отырады. Қарындағы асқорыту. Қарын вентрикулус эс гастер азық қорыту түтігінің қапшық тәрізді кеңейген бөлігі. Ол сөл бөлу, механикалық, яғни азықты қозғау, араластыру, сығу, және де биологиялық микроорганизмдердің көмегімен көп өлімді қарынның алдыңғы бөлімдерінде, яғни өңдеу, қорыту, сөл құрамындағы ферменттердің қатысуымен күрделі органикалық заттарды, белоктарды қарапайым құрамына ыдырату. Яғни қорытылған қоректік заттарды сіңіру, ыдырау өнімдерін бөлу, экскреция дейміз, қызметтерін атқарып отырады. Мал жұтқан азық жентегі өңеш арқылы қарынға өтеді де, онда жиналып, механикалық және химиялық өңдеулерге ұшырайды. Қарында болған уақыт ішінде азық бөртіп, сұйылып, еріп, сілекей мен қарын сөлінің әсерінен ыдырай бастайды. Қарында қоректік заттар ыдыраудың тек алғашқы сатыларынан өтеді. Химиялық процестердің үстіртіндіге қарамастан, қарындағы өңдеу деңгейінің азықтың дұрыс қорытылып сіңу үшін ролі өте маңызды. Мал қарыны жалғыз не көп 2-4 бөліктен тұрады. Сондықтан қарын жалғыз және көп бөлімді болып жіктеледі. Көп бөлімді қарынның тек бір ғана бөлімінде құрамында ферменттері бар қарын сөлі бөлінеді, оны нағыз қарын деп атайды. Қарында үш түрлі клеткалар орналасқан, олар бас, қосымша және айнала қоршаған клеткалар. Бас клеткалары ферменттер бөледі, қосымша клеткалар сөл және айнала қоршаған клеткалар тұз қышқылын бөледі. Осы көрсетілген үш түрлі клеткалардан бөлінген заттарды қарын сөлі дейді. Қарын сөлі түссіз қышқыл реакциялы сұйық зат. Сөлдің құрамында су 99,2, 99,6%, құрғақ заты 0,4-0,8% болады. Құрғақ заттар органикалық емес және органикалық қосылыстардан құрғалған. Қарын сөлінің құрамында 4 фермент бар. Ол пепсиноген, тұз қышқылының әсерінен пепсинге айналады. Пепсин белоктарды альбумоз бен пептондарға дейін тұратады. Екіншісі ренин, сүттің казиноген белогын казеинге ауыстырады, немесе сүтті ірімшікке айналдырады. Үшінші, қарындық липаза, эмульсияланған майды глицерин мен май қышқылдарына дейін ыдыратады. Төртіншісі, желатиназа, желатинді сұйықтандырады. Тұз қышқылының қарындағы ролі, біріншісі, қарында қышқыл орталық жасайды. Екіншісі, пепсиногенді пепсинге айналдырса, үшіншісі, белоктарды ісіндіріп, оның көлемін ұлғайтады. Төртіншісі, бактерицидтік қасиет береді. Бесіншісі, азықтардың ішекке ауысуына қатысады. Алтыншысы, аш ішектегі бөлінетін просектинді гастринге ауыстырады. Қарын сөлінің бөліну кезеңдері. Қарын сөлі бөлінуінің екі кезеңінен тұрады. Біріншісі рефректорлық кезең, яғни азық жегеннен соң, мысалға, иттеге 5 минуттан кейін басталып 1-2 сағатқа созылады. Тамақты қабылдаған кезде ауыздағы және қарындағы рецепторлар тітіркеніп, тітіркену сопақша мидағы сөл бөлу орталығына барады. Сол орталықтан қарынға кезеген жүйе арқылы беріледі де, итте сөл бөлу басталады. Екінші, нейрохимиялық кезең. Итте тамақ қабылдағаннан соң 30-40 минуттан кейін басталып, секреция 5-8 сағатқа дейін созылады. Бұл кезеңде көкөністер мен ет сорпасында болатын гистамин қарында бөлінетін прогастрин тұз қышқылының арқасында гастринге ауысып, қанға сорылып, сопақша миға барып, бөлінуді реттейтін орталықты қоздырады. Осы орталықтан қозу қарынға тағы да кезеген жүйе арқылы беріледі де, сөл бөліне бастайды. Мына суреттен көріп отырсыздар, қарынның бөлінуі, яғни мына қарынды безді ішек типтес және өңеш ішек типтес деп бөлінеді. Енді ары қарай жалғыз бөлімді қарапайым, жалғыз бөлімді күрделі болып бөлінеді. Көп бөлімдісіне 2 мен 4 бөліктен тұратын қарындар жатады. Бұнда жалғыз бөлімді қарапайым түріне ит, мысық, егеу құйрықтың қарын жатады. Ал жалғыз бөлімді күрделіге жылқы, шошқа, қоян тікі жатса,
Ал көп бөлімдіге 2 не 4 қарыннан тұратын бөлімдерден тұратын қарынға ұсақ мал, яғни қой, ешкі, ірі қара сиыр малы, түйе және құстыққа жатады екен. Күйіс қайратын малдың мүйізді ірі қара, түйе, қой, ешкі қарыны 4 бөлімнен құралған. Таз қарын, жұмыршақ, қатпаршақ пен ұлтабардан тұрады. Түйеде қатпаршақ жоқ, сондықтан оның қарыны 3 бөлімнен құралған. Осы көрсетілген бөлімдерден тек ұлтабар нағыз қарын болып саналады. Себебі ұлтабарда қарын сөлі бөлінеді. Ал қарынның басқа бөлімдерінде азық қорыту микроағзалардың қатысуымен өтеді. 4 бөлім қарынның ең үлкен таз мес қарын. Мүйізді ірі қара малда оның көлемі 100-300 литр болса, ал қой мен ешкіде 12-20 литр. Күрделі қарын бөлімдеріне микроағзалар, ірі азықтар мен сүт арқылы сиырдың бұзауды жалауынан кіреді. Күрделі қарын бөлімдерінде 3 типті микроағзалар өсіп дамиды. Олар инфузориялар, қарапайымдар, бактериялар мен саңырауқұлақтар. Көрсетілген 3 типті микроағзалардың қатысуымен белоктар, қанттар мен майлар ыдырап, әр түрлі заттар пайда болады. Микроағзалар қоректік заттарды ыдырататын арнайы ферменттер бөледі. Инфузориялар көбінесе азықты араластырады және клетчатканы ыдыратады. Саңырауқұлақтардың қызметіне келсек, олар қанттарды ашытып, К және В тобындағы витаминдерді түзеді екен. Қарынның қимылдары. Қарын қабырғасының жынды дейміз, яғни қарынның ішіндегі қойыртпағын араластыруға, ішекке қарай жылжытып, қарыннан ішекке өтуіне мүмкіндік беретін әрекеттерінің жиынтығын қарын қимылы деп атайды. Қарын қабырғасының талшықтары 3 бағытта орналасқан, етті қабығының жиырылуымен байланысты. Аш қарын жағдайында қарын қабырғасының етті қабаты ширығу жағдайында болады. Аштық ұзаққа созылған жағдайда әрбір 60-90 минут сайын 20-40 минут бойына қарын оқтын-оқтын жиырылып отырады. Осы жиырылулар гуморальдық факторлармен қабаттасып, аштық түйсігін күшейтеді және азық берілгенге дейін мезгіл-мезгіл қайталанып отырады. Азықтандыру үстінде және азықтандырғаннан соң қарын босаңсиды да 20-40 минуттан кейін, яғни азықтың түріне қарай, оның жиырылуы, әсіресе қарын кіреберісінде антральдық бөлікте күшейеді екен. Қарын қабырғасының етті қабығының жеке-жеке қабаттарының әрекетіне байланысты қарында бірнеше жиырылу түрлері байқалады. Перисталикалық жиырылу. Бұл фаза, бір фазалы төменгі амплитуданы минутына 3-4 рет қайталанатын әрекет. Ол етті қабықтың сақинаша қабатының әрекетінен туындайды. Әр бір жиырылу толқыны 5-20 секундқа созылады. Ширықпа жиырылу етті қабықтың бойлама және қиғаш қабаттарының толқын тәрізді жиырылуларынан туындайды. Ширықпа жиырылу толқындары күштірек, ұзағырақ, минутына 2-4 рет жиілікпен қайталанады да, әрбір толқын 15-30 секундқа созылады. Аталған жиырылу толқындары қарын қуысындағы қысымды жоғарылатып, жынның қарын сөлімен араласуына жағдай туғызады. Жынның терең орналасқан ортаңғы бөліктері араласпай, тығыз күйінде жатады. Систолалық жиырылу. Қарын кіреберісінен басталып, ол 60 секундқа дейін созылады. Ол қарын қуысында қысымның жоғары кезінде туындайды да, жынның белгілі бір үлесін ішекке өткізеді. Қарынның жиырылуы баланографиялық, рентгенографиялық, электромиографиялық әдістермен зерттеледі. Қарын қимылының реттелуі. Қарынның бірыңғай салалы еттерінің қызметі қабырғалық және қабырғадан тыс тетіктермен реттеледі. Қабырғалық реттеу тетігін Ауэрбах және Мейснер өлімдері қамтамасыз етеді. Осы құрылымдар қарын қабырғасы автоматизмінің негізі болып табылады. Экстрамуральдық дедік және қабырғадан тыс
қабырғадан тыс реттеу тетігін парасимпатикалық және симпатикалық жүйелер қалыптастырады. Қарын мен ұлтабар ұшынан орталық, яғни сопақша мен ортаңғы миға қозу импульстері кезеген жүйе мен құрсақтық симпатикалық жүйе арқылы беріледі. Қарынға орталықтан қозу толқыны кезеген жүйе арқылы берілсе, қарын қимылы күшейеді, симпатикалық жүйе арқылы берілсе бәсеңдейді. Қарын қимылы гуморальдық жолмен де реттеледі. Гастрин, гистамин, холин, ацетилхолин, калий иондары оны күшейтсе, энтерогастрин, адреналин, норадреналин, кальций иондары әлсіретеді. Қарын қимылдарын тіркеу әдісі, мына суретте көріп отырған әдісті қолданып, яғни итке эксперимент жүргізген. Жылқы қарындағы асқорыту. Жылқы қарны бір бөлімнен тұрса да, оның өзіне ғана тән құрылымдық ерекшеліктері болады. Сондықтан қарын қызметінде біршама өзгешеліктер байқалады. Өңештің қарынмен жалғасқан жерінде безсіз кілегейлі қаппен қапталған күмбез тәріздес қарын құрышы болады. Ол қарынның безді функционалдық және пилорус аймақтарынан жіңішке ғана кардиялық белдеумен бөлінеді. Қарынның жалпы сыйымдылығы 10-15 литр шамасында болады. Мына суретті көріп отырсыздар, жылқы қарынның кілегейлі қабығындағы аймақтар. Яғни мына бірінші өңеш, екіншісі қарын құрышы, мына жер бұл кардиялық аймақ, төртінші қарынның түбі, бесіншісі пилорус аймағы. Асқорыту, жылқының асқорыту жүйесі. Яғни бағана сіздерге осының қазақшасын көрсеткен болатынмын. Яғни мына жерде тістер орналасқан, мына жұтқыншақ, бауыр, асқазаны десек болады, қарын қабырғалар мына жерде түгел енді мына бұлшық еттеріне дейін төсін бәрін көрсетіп қойған. Міне көк бауыры, мынау жаңағы тоқ ішегі, иә мына жер жаңағы тік ішегі, мынау тік ішектің кіреберісі құйымшақты, иә бәрі көрсетілген. Жаңағыны айтқан болатынмын. Мына жерде енді қосымша айта кететін нәрсе, бұл жерде жаңағы кеуде тұсы, бұлшық еттері көрсетілген қосымша. Енді келесі малдыр шошқаның қарынының ерекшелігіне тоқталамыз. Шошқа қарыны бір бөлімнен тұрғанымен құрылысы жағынан күрделі. Оның жалпы сыйымдылығы 6,5-9 литр, немесе асқорыту жолының 1/3-ге жуық. Қарынның кілегейлі қабығында 5 аймақ болады. Өңештің көп қабатты жалпақ эпителийі кіші иін бойымен біршама жерге созылып, безсіз өңештік аймақ түседі. Үлкен иін бойымен кілегейлі қабықтың көп аумағын, жартысына жуығын қамтып, кардиялық аймақ орналасады. Осы кардиялық аймақтың басталған жерінен күмбез тәрізді қарын қалтарысы, дивертикула дейді, шығып тұрады. Бұл безсіз бөлім қарынның негізгі қуысынан арнаулы қатпарлармен бөліктенеді. Кардиялық аймақтың түтікше бездері негізгі және қосымша торшалардан құралып, сілтілік реакциялық құрамында шырыш және аз мөлшерде пепсиноген бар сөл бөледі. Қарынның кілегейлі қабығының қалған бөлігін түптік және пилорус аймақтар алып жатады. Бұл аймақтарда бөлінген қарын сөлі құрамы мен қасиеттер жағынан ит қарнының сөліне ұқсас. Қарын түбі бездері сөлінің тығыздығы 1007 құрамында 0,31-0,35 пайыз тұз қышқылы болады. Бұл жерде шошқа малының асқорыту жүйесінің суреті берілген. Яғни жұтқыншақ, намаз қазаны, 12 ішегі, ас ішегі, мынау соқыр ішегі, яғни ободок тәрізді дейміз, иә, яғни ішегі, мынау ас ішегі, тік ішегі, мынау қуығы. Міне шошқаның асқорыту жүйесі басқа малдарға қарағанда жеңіл. Бір ғана
қарыннан тұрады. Шошқа қарнында азық жақсы араласпайды да, жұтылған ретіне қарай көлденең түрде қабат-қабат болып орналасады. Сондықтан ол қарын сөлін біртіндеп сіңіреді де, қарында екі түрлі процесс көмірсулар мен белоктардың ыдырауы қатар жүреді. Көмірсулар қарын қалтарысында өңештік аймақта қышқыл сөл сіңіп, үлгірмеген жынның терең қабаттарында сілекей ферменттері мен микроорганизмдерінің әрекетіне ыдырайды. Көмірсулар ыдырауының нәтижесінде мальтоза, глюкоза және ашу өнімдері, яғни сүт, сірке қышқылдары, майлы қышқыл газдар бөлінеді. Жалпы алғанда қарында жеңіл қорытылатын көмірсулардың 20%-на жуығы ыдырайды. Жын қышқыл сөлді сіңіре келе көмірсулардың ыдырауы баяулап тоқтайды да, белоктардың ыдырау процесі басталады. Мына суретте шошқа қарынның кілегейлі қабығындағы аймақтар көрсетілген. Бірінші міне өңеші, екінші безсіз аймақ, үшіншісі жаңа қалтарыс дивертикула дейміз, төртіншісі яғни кардиалды аймақ, бесінші міне қарын түбі, алтыншысы пилорус аймағы. Квасницкий полизонды, яғни А полизонд, бұл жерде көрсетілген ә, оның қарындағы бейнесі, яғни 1-2-3-4-5-не жазылып тұрған ол полизонт қабаттары. А ол негізгі түтіктегі тесіктері, бұлсы шығарушы түтікшелер, ал В тығыны болып табылады. Күйіс малының қарындағы асқорту ерекшеліктері. Күйіс мал қарынның құрылысы өте күрделі болып келеді. Ол төрт бөлімнен тұрады. Олар мес қарын, жұмыршақ, қатпаршақ және ұлтабар. Алғашқы үш бөлімді алдыңғы қарын, ал ұлтабарды нағыз қарын деп атайды. Түйе қарыны үш бөлімнен тұрады. Оларда қатпаршақ болмайды. Алдыңғы қарынның кілегейлі қабығы көп қабатты жалпақ эпителиімен қапталады. Онда мез болмайды. Қарынның әр бөлігінің өзіне тән ерекшеліктері болады. Мына суреттен көріп отырғандайыңыздай, күйіс малының қарыны берілген. Бірінші бұл мес қарыны, екіншісі өңеш, үшіншісі өңеш науасы, төртіншісі жұмыршақ, бесіншісі қатпаршақ, яғни мына А деп көрсетілген, ол үстіңгі қабаты, дорсальды қабағы қапшық, әсі вентральды, яғни астыңға қапшық, Б кіреберісі, В үстіңгі құрыш, Г астыңғы құрыш болып табылады. Міне жерде сіздер ірі қара малының асқорту жүйесін көріп отырсыздар. Бұл жерде міне яғни қарны, иә, қарны, ұлтабары, мынау қатпаршақты қарны, мынау сеткасы, яғни кіреберісі. Өңеш дейміз, иә. Міне жерде ірі қара малының асқорту жүйесінің жеке-жеке талдамасы берілген. Асқорытудың мәні мен маңызы, яғни асқорыту қоректік заттардың ыдырауы мен сіңірілуі. Асқорыту жолында қоректік заттар физикалық, химиялық және биологиялық өңдеулерге ұшырап, төменгі молекулалық қосылыстарға дейін ыдырайды. Тіршілік орта жағдайына қоректік заттардың сипаты мен табиғатына байланысты асқорытудың төрт түрі бар. Ол біріншісі жасушалық асқорыту. Тығыз немесе сұйық заттарды жасуша ішіне сіңіріп, оларды цитоплазма ферментінің әсерімен ыдырату процесі, мысалы амеба. Фагоцитоз тығыз заттарды сіңіру болса, пиноцитоз сұйық тамшыны сіңіру болып табылады. Келесі жасушадан тыс асқорыту. Қоректік заттарды ыдырату процестері маманданған жасушадан тыс, яғни қуыстық қарын мен ішектің қуысына бөлінген сөлдердегі ферменттерінен ыдырайды. Мембраналық, жасушалық сыртқы бетінде мембрана ферменттерімен ыдырайды. Келесі сыртта асқорыту. Қоректік заттардың ағзадан тыс ыдырауы. Бұл буынаяқтылар, өрмекшілерде кездеседі. Келесі ұжымдық асқорыту. Топтасы базықты ортады. Мысалға ара, термит және құмырсқа жатады.
Ас қорыту мүшелерінің негізгі қызметі ол қоректік заттарды тамаққа дейін ыдыратып, ішек қабырғалары арқылы қанға өткізу. Белок, амин қышқылы көмірсу, яғни глюкоза мен май, жоғары май қышқылы және глицериннен тұрса, ал механикалық өңдеуде ауыз қуысында шайнау сілекеймен шылану болса, химиялық өңдеуде ас қорыту жүйесі ферменттерінің көмегімен қоректік заттардың химиялық өзгерістерін шапшаңдатып, СУ2 мен HO2, N3, NH3, яғни натрий сутектің 3 ковалентті ыдырауына дейін көрсетіледі. Биологиялық өңдеу қарында және бүйінде алуан түрлі микроорганизмдер ірі азықты тездетіп, ыдыратуға көмектеседі. Ас қорыту мүшелерінің қызметі. Секрециялық қызметі ас қорыту жолына түрлі сөлдір бөлетін бездердің жұмысымен байланысты. Яғни қимылдау қызметі қарын мен ішектің қабырғасындағы етті қабаттың жиырылу, босаңсу арқылы араласып, шайқалып, астың жылжуымен байланысты. Сіңіру қызметі кілегейлі қабаттың құрылымдық ерекшеліктеріне және арнайы әрекетіне байланысты. Гормон түзу қызметі ол ас қорыту жолының кілегейлі қабығындағы арнаулы эндокриндік жасушалар түрлі биологиялық белсенді полипептидтер бөледі. Экскрециялау қызметі қажетсіз заттарды ағзадан бөліп шығару. Ауыз қуысындағы ас қорыту шайнау арқылы ауыз қуысында үш жұп сілекей бездері, алқын безі, жақ асты, шықшыт безі, құлақ асты, бұғақ безі азықтар шыланып, жұту процестерінен өтеді. Шайнау процесін сопақша мида орналасқан жүйке орталығы реттеп отырады. Зерттеу әдістерін айтып отыретін болсақ, ол баланография, рентгенография, электромиография. 12 елішектегі астың қорытылуы, 12 елішекке түскен азық, ұйқы безі сөлі, өт сонымен қатар 12 елішек бездерімен бөлінген сөлдер әсеріне ұшырайды. Бунерлі без, безбен бөлінген сөл, яғни ішек бүрлерінен бөлінген сөл, сілтілі реакциялы түссіз сұйықтық. Сөлде көптеген кілегейлі және пепсинге ұқсас белоктық фермент бар. Ас қорыту процесі жүрмегенде 12 елішек pH қышқылы болғандықтан ішекке түскенде бейтараптанады. Ұйқы безі сөлінің панкреатит құрамы мен қасиеті. Ұйқы безі сөлі түссіз, мөлдір, сілтілік сұйықтық. pH ферменттері трипсин, химотрипсин, майларда липаза, көмірсуда мальтаза, лактаза осы қызмет атқарады. Панкреатиттік сөлдің реттелуі. Кезеген жүйе сөлдің бөлінуін жоғарылатады. Екіншісі ауыз қуысындағы жұтқыншақтағы, үшіншісі гумаральды реттелу, яғни секретин, холесистокинин арттырса, ал глюкоген, вазопрессин, АКТГ, энкефалин, кальцитонинді тежейді. Ұйқы безі сөлінің кезеңдері ол бөліну ұзақтығы 6 мен 14 сағат аралығы болады. Милық кезең шартты және шартсыз тітіркендіргіштерге негізделген. Асқазандық кезең асқазанның механо және хеморецепторлармен тітіркенуі және гастрин көмегімен іске асырылады. Шектік кезең асқазаннан тағам 12 елішекке өткен кезде басталады. Міне ас қорыту жүйесінің жалпы қызметі түсінігі осы балалар.